Мен Асан Сайынгүл Түзелқызы, Достық шағын ауданында 2007 жылдан бері тұрып жатырмын. Қазіргі таңда мен осы Қаратау ауданының полициясының бастығының алдына келіп тұрмын. Себебі бізде Достық шағын ауданында 56-шы учаскелік полицейде 2015-16 жылдан бері істеп жатқан жігіттерді өте жақсы білемін. Мынау Құттыбаев жаңағы Нұрлан, Дархан, мынау кеше жақында келген Сейтрахым, осы жігіттер өте жақсы жұмыс істеп жатыр, өзінің жұмысына жауапкершілікпен қарайды. Бізде Достық шағын ауданында 19 мың халық тұрады. Сол халықтардың жаңағы көңілінен шығып, барлық жағдайына қарап, түнделетіп жаңағы балалардың бұзықшылыққа бармауына жаңағы қадағалап жүрген жігіттер. Мен бұл жігіттердің жаңағы еңбегіне өте үлкен табыс тілеймін. Жұмыстарын жақсы істеп жатыр. Мен өзім де қатты қадағалаймын бұларды, келіп хабарынап тұрамын. Бұларға үлкен алғысымды білдіремін және сәттілік тілеймін.